Ассалаумағалейкум, құрметті көрермендер. Бізге сәйкестендіру өтердің алдында мекен-жай туралы анықтама алу керек. Бұрынғыдай электрондық үкіметте мекен-жай анықтамасы жоқ, бірақ соның орнын толтыратын анықтаманы банк қосымшасы арқылы алуға болады. Центркредит банкінің қосымшасы. Осы жерде мына мемлекеттік қызметтер деген басамыз. Осы жерде денсаулық. Денсаулықтың ішінде міне наркологиялық, немесе психотерапевтік ұйымнан анықтама алу деген бар. Мысалы, біріншісін алайын. Психиатриялық. Осы жерден анықтама осындай беріледі. Соны өзіңізге оң жақта батырмасы бар үстінде. Осы бөлісу арқылы мен өзіме сақтап қоямын. Жүктеп алу. Осылай өзіме жүктеп алдым. Енді осыдан кейін ATX биржасына кіріп, сәйкестендіру бастаймыз. Сәйкестендіру үшін сізге биржаның мобильдік қосымшасын жүктеп алу керек болады. Содан кейін соған кіру керек өзіңіздің есептік жазбаңызбен. Мына жерде жоғарыда сұрақ шығады. Жерде мен робот емеспін деп белгілеу керек. Содан кейін біз алдында орнатқан екі факторлы аутентификациядағы код керек болады. Аусидан көшіріп аламыз. Биржаның мобильдік қосымшасына кірдік, өзіміздің есептік жазбамызбен. Осы жерде міне жоғары жақта тексеруден өту. Қазір растау деген басамыз. Мына жерде старт бізде жасыл жанып тұр. Енді сұр болып тұрған инвестор. Осыны бізге алып өту керек. Осында басамыз. Ішінде міне өту. Осында сізге қажетті жеке куәлік, селфи жасау керек, және мекен-жайды растайтын құжат. Естеріңізде болса, мекен-жайды растайтын құжатты алдында біз банк қосымшасынан жүктеп алғанбыз. Осында мына астыңғы жағынан жалғастыру, Samsung нерін белгілейміз де жалғастыруды басамыз. Электрондық поштаны қою керек. Содан кейін жерде жалғастыру дейміз. Мына жерде белгілеу керек. Мүмкін аккаунт жасау керек. Мына жерге электрондық поштамызға хат келеді. Аккаунт жасау кесте. Gmail көшіріп алдым. Осыны ATX-та мына жерге қоямын. Аккаунт жасалды. Енді осы жерде мынау құжаттар бойынша қазіргі нұсқасында дұрыс жазған шығар, төлқұжат, және жеке куәлік. Кейбір нұсқаларында орысшада қателеспесем, мына жеке куәлік ID карта деп жазылып тұрады. ID карта жеке куәліктің халықаралық атауы.
есте сақтаңыздар. Енді біз жеке куәлік таңдаймыз. Жалғастыру. Осы жерде алдымен алдыңғы жағын түсіру керек. Содан кейін арт жағын түсіру керек. Мен түсірмеймін. Оны түсіріп болғаннан кейін келесі селфи жасайсыз. Селфи жасап болғаннан кейін үшінші жаңағы өзіңіздің мекен-жай туралы анықтама алдында біз жүктеп алғанбыз. Соны осында қойып барлығын өткізу керек. Менде өтіп қойған, сол үшін мені қазір қайттан өткізбейді. Мен жасай алмаймын.